Достар, сендермен бірге IT бірінші арнасы. Бүгінгі видеода мен дейтін қазіргі таңда желіні шулатқан клиенттер, ол дейтін қазір Play Marketке де шыққан болатын. Міне, мысалға, Atos клиент және де Ferro клиент, достар. Міне, осы екі клиентті мен дейтін тартқан болатынмын. Және де бүгінгі видеода біз дейтін осы екі клиентті қайсысы ыңғайлы, соны тексеретін боламыз, достар. Ал біз енді, бізде бірінші Atos клиент. Ол жерде екіге бөлінеді, яғни Get Premium, яғни сіздер дейтін кейбір модтарға қол жеткізе аласыздар, не тіркелсеңіздер. Және де Launch Minecraft, ол бізде Майнкрафтты копировать етіп береді, яғни клиентті Майнкрафтқа кіргізіп береді, бірақ басқаша Майнкрафт. Яғни бұл дейтін сіздердің тартқан Майнкрафттарыңызбен бірдей, иә. И және де осы кірген кезде мүлдем не сұрамайды, иә. Енді біз дейтін оны көрсете кетейін мирда. Міне, біз дейтін Atos клиентті қосқан болатынбыз, яғни Atos клиенттің ішіндеміз. Atos клиент дейтін осылай көрінеді, иә. Осылай басқан кезде сіздер дейтін қосылған модтарыңызды бүйтіп жылжыта аласыздар және де үстінен басып па не істей аласыздар. Және мына клиенттің іші, иә. Және де мұнда кәдімгі қарапайым модтар да бар, және жаңа модтар, және жаба модтар, яғни көп дейтін модтар бар, яғни выживаниеға арналған, серверге арналған өте көп. Және мұнда бір жаманы, мұнда шаршаңқы, және сіздер таңдаған модтарыңызды істей алмайсыздар, таба алмайсыздар. Және де менде осындай азғантай қатты керек модтар ғана қосылып тұр, иә. Және де мұнда куклаға дейін бар екен. Осылай көлемін ұлғайтып және кішірейтуге болады, иә. FPS, тағы да басқа да заттар бар. Және де мұнда кейбір модтар тегін, және кейбір модтарды қосу үшін, яғни премиум сатып алу керек, яғни тіркелу керек, достар, иә. Және де мұнда кейбір майда шүйде және де артық нәрселер өте көп, сондықтан да мен дейтін өзіме керек дегендерді қосқан болатынмын. Енді біз дейтін Фейлға қарай көрсете кетейін. Дейтін Фейлдамыз, және де мұнда осындай топтарға бөлінеді: Favorites, HUD, Visual, Combat, Input, Server, Utility. Және де мұнда фавориттерді сіздер осындай сақтап қойған және де қосылып тұрғандар бар, яғни негізі сақтап қойған нәрселер де бар. Және де мұнда өте көптеген нелер бар, яғни сіздер осылай таңдасаңыздар да болады, осылай ішінен. Және де маған керек дейтіндерді осылай сақтап қойсаңыздар да болады. Және де мұнда барлығы тегін, достар. Яғни бұл жерге ешқандай подписка сатып алуға да, сатып алу мүлдем керек емес. Және де сіздер осылай кіріп, осылай жай ғана қоса салсаңыздар да болады, иә. Әсіресе мынандай Fair Look дейтін бар, өзіңіз сырттан 360 қарайтын, және де FPS. Ал, достар, енді біз дейтін екі клиентті каткіде сынайтын боламыз, достар. Ал біз дейтін көп созбай каткамызға кеттік, достар, готе. Ал, достар, міне, бізде Atlas клиентте бірінші каткамыз басталған болатын. Және де біз дейтін осылай железоны жинап, яғни бес железоны жинаймыз да, және блокты алып, алмазға қарай барып, және де алмазды алып, недегі генераторды прокачать етуіміз керекпіз мы. Және осылай сейф режим тез тез салына кетейік, иә. Все, достар, осылай алмазға тез жетіп жетейік. Және мұнда үш алмаз ғана бар екен. Найс, как раз үш алмаз. Біріншісі, яғни екі алмазды осылай бетон аламыз да, төсектерді қоршай салайық. Яғни ол дейтін жүнге қарағанда Не десек те болады, непрочный ол. Және өзімізге оқ пен қылышты алып, жанымыздағы күргін, ойбай, көгілдірлерге қарай rush жасайық. Все, так, осыны осылай комбоға атайық. Так, достар, мынандай пинг екен, ол бізден қашып бара жатыр. Так, осылайынан мына кішкене пингтеу екен. Все, достар, ананы комбоға тығып тастадық. Мен осылай өте алмайтындай қылып не істеп тастайық, мына жолды осылай жалғасайық. Все, енді осыны, көгілдірді өлтіре салайық. И және төсегі сынды, достар, енді мұны өлтірсек қана қалды, болды. Так, мынау ема, достар, мынау бокты қайдан алды? Так, осылай өлтіреміз да, және өзімізге кирка алайық. Және де мұнда тұрған ресурстардан өзімізге железный броня копить етейік, достар, 28 золотоға. Все, достар, бізге 28 золотоға немізді алайық, достар. Және де тағы да блоктар алып, жанымызға, көршіге қарай rush жасап көрейік. Иә, rush жасайық. Так, сейф-режиммен кеттік. Ема, ұят-ай, ұят-ай, ұят-ай. Так, тағы екінші попытка. Мә, достар, нағыз кринжовый момент. Так, осылайынан абайлап салынайық. Все, достар, енді нормально салынып келе жатыр. Все, жоқ, ема, достар, мынау не деген кринж момент? Бір емес, үш рет құлап кеттік. По идее, бізге көз тиіп кетті ма, білмей, әйтеуір ол жерден салынбай ақ қояйық. Так, мына жерде жатқан жеті алмазға қарай, жеті алмаздан осылай кирка және де немізді ала салайық. Так, мына ертең, ема, құлап кете жаздадым. Және центрға қарай салыну, сол центрдің жанындағы неге қарай жасайық, достар. Так, мына алдымызға ағаш қойып қойыппыз, байқаусызда. Так, ё-моё, бір салына алмадық қой. Осылай. Так, мына жақта екі ағашты на всякий случай алып кете салайық, достар. Так, енді оранжевыйға ғана rush жасайық. Так, тек оранжевый ғана қалыпты. Және анда базасы көрініп тұр, достар. Так, және базасында жоқ екен. Төсегін сындыра салайық. Все, сындырдық. Және де, достар, мұнда алмаздар бар екен базасында. Және өзімізге алмазный броня, алмазный заттар ала салайық, достар. Все, енді мынаны мында қарай әкелейік. Ё-моё. Так, клиент қосылып кетті енді байқаусызда. Так, енді ана келгенін күтейік. А, достар, ана қуып кетті. Все, победа. Так, енді келесі катка тағы да атласта. Иә, достар, енді бағана катка тез болып кетті, енді бұл катка да кішкене қызықты болатын шығар деп ойлаймын. Так, бір жаманы, мұнда генератор дейтін жай түседі екен. Иә, железо. Себебі өзімізге бес железо жиналды. Және мен дейтін алмазға қарай зытқан болатынмын, бірақ та ол жерде мені жасы көрші күтіп алған болады екен. Бірақ базар жоқ, жаңа батырмалармен керемет төбелесіп қояды екен. Және мені комбоға тығып тастады. Және ана мен кроватьны сындырып тастады. Қазір ана комбоға тығып көрейін. Все, найс, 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 достар, ана комбоға тығып келе жатырмын. Все, найс, найс, найс. Анау қашты, достар. Қазір ана сен өлтіріп көруге тырысайын. Все, ема, достар, қолымыздан келмеді. Енді тағы бір катка. Осылайынан неге қарай барайық? Қайтадан блогым жетпей қалғаннан кейін қайтадан алуға тура келді. Осы жолы тағы да үш алмаз алдым. Сол қайтадан және генераторды прокачать еттім де, бетонды алып, төсегімді жауып жатырмын. Енді көршімізге қарай rush етейік. Так, мына сұрға қарай rush етіп жатырмын. Так, достар, мынау қашып бара жатыр біздің базаға қарай. Так, мынау жаман пысық екен. Так, мына қашып бара жатыр. Все, біз оны өлтіріп тастадық. Так, осылай жол салып қоя салайық. Так, мына қайтадан қашып кетті. Ема, мынау жаман епті екен. Так, мына біздің базаға қарай қашып бара жатыр. Бірақ та біздің төсек бетоннан қоршалғаннан кейін, бұл дейтін ештеңе жасай алмады. Все, енді біз дейтін қайтадан рашқа келейік. Осы жолы мына ағаштардың жанына өйстіп жаба салайық, себебі тағы секіріп кетсе, тағы бәле ғой. Ау, шығып кетті. Өзіме броня алдым да, сосын тағы көршіге раш етіп шештім. Осы жолы қызылдарға, иә, және мына қызылдарды комбаға тықтым. Бірақ анау күлгіндер жаққа қашып кетті. Бірақ күлгін қылыш алып келді, бірақ та мен оны істейтін жерім. Найс, достар, және төсегімді сындырып үлгердім. Найс, найс, бәрі жақсы өтуде. Так, мына қызылдар күлгін жаққа қарай қашып бара жатыр. Так, қазір мына қызылды комбаға тығып көремін. Так, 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 все, найс, анада бір хп қалды. Так, ана күлгін де қылыш сатып алыпты. Так, достар, мен комбаға тыға алмай жатырмын. Ема, бір балет билеп жүрмін. Так, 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 мынау қашты күлгін. Жарайды, ол қашса, қаша берсін. Біз дейтін оны қазір төсегін сындыра салайық на всякий случай. Все, достар, мынау жаман арам екен, мен троллить етпекші екен. Қызылды, қызыл сарылардың базасында ешкім жоқ екен. Міне, достар, менің төсегім сынып тастады. Жарайды, мына қызыл сарының де сындыра салайық. Және де мұндағы тұрған ресурстардан өзімізге қазір алтын алма ала салайық. Алтын алма, фаербол, тағы да басқа заттар ала салайық, қазір бізге керек болып қалуы мүмкін, достар. Все, так, мынау оранжевыйда алмаздың заттар екен. Так, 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 комбоға тыға алмай жатырмын. Так, ана комбоға тығу қиын, сондықтан да қашуға тура келді, себебі менде железный, ал қарсыласымызда, көріп тұрғанымда, алмаз дейді. Сондықтан да мен дейтін қазір оны комбоға тыға алмаймын, сондықтан да қашуға тура келді маған. Все, все, қашып баратырмын. Так, осылай сейф режиммен қазір салынып қашып көрейік. Осылай салынып баратырмын. Так, және ана артынан қалмай келе жатыр. Ема, екі ақ қыпым қалды менде. Так, мынау да бір қояр емес екен. Қазір осы жерде итеріп жіберуге тырысамын. Так, достар, қап, бізге өлтіріп тастады. Так, мына жерден көктер келді. Так, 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 жоқ, достар, өлтіре алмадым. Так, қазір ананы өлтіріп көрейікші осы жерде. Бірақ та мен бір айна алып үлгермедім бірақ. Так, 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 міне, достар, мынау біздің базаға келіп, мені троллить етпекші екен. Және де мынау маған ловушка құрып жатыр, бірақ та біз дейтін ловушкасына түспей, секіріп кетіп өлтірдік. Все, енді өзімізге қазір кирка алып алайық және де болды. Так, достар, ана жақта көгілдір келді, еще көк келіп жатыр. Ема, достар, мына екі жақтан ашып айтып жатыр, бірақ та біз дейтін берілмейміз. Осылай көкті комбоға тығамыз. Мына күлгенде, жоқ, көгілдірде кішкене пинг па, бірдеңке болып тұр, әйтпесе орнынан қозғалмалы да. Біз дейтін астынан өйстіп сындыра салайық, болды енді. Так, достар, ана көгілдір қуып кетті. Все, бізде броня бар және төсегін сындыра салайық. Қазір біз осында жүргенде, көк қазір біздің кроватьті келіп сындырып кетуі мүмкін, сондықтан да қазір базаға қайту керек шығар деп ойлаймын. Так, анау біздің базаға қарай кетті, достар. Так, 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 а, достар, все, анау қуып кетті. Достар, біз дейтін қазір центрдамыз. Мына қызыл сары қарсыласымызды қазір өлтіруге тырысамыз. Так, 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 комбоға тығып жатырмын, бірақ та қолымнан келгенше жоқ. Достар, өтіп тастады. Так, мына бізге қарай раш етіп жатыр екен. Так, осылай комбоға тығамыз. Все, найс, достар, ана қызыл сарыны өлтіріп тастадық. Так, осыны до конца прокачать еттік. Өзіме осындай алмазный заттар алып алдым. Все, және осы жерден алтын алмамен және блоктар ала салайық, қазір керек болады. Все, так, мында сары бар, қызылдар және де күлгіндердікі ғана бар екен. Так, осы жерден біз дейтін күлгіндерге қарай раш етіп көрейік. Все, достар, еще күлгіндерде базасында ешкім жоқ екен. Найс. Ема, әттегеніміз, қуып кеттік. Так, мына сарылардың артынан қуамыз, достар. Так, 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 қуа кетейік. Так, мына қызылдармен буып басып кетті. Так, шетте тұрайық, араласпай ақ қояйық. Так, сары бірақ қашып кетті, бірақ мына қызылмен өзіміз паразан қағып кеттік. Так, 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 ана комбоға тығып жатырмын, достар. Ана бірақ хп жоқ, өлтіре алмай қалдым. Жоқ, енді күлгінге енді аккуратно бару керек, осылай сейф режиммен. Все, Енді кровати минус, достар. Так, ана жерде уже сарылар, қызылдар, бәрі бір жерде жүр екен. Так, ана сарыны арттан келіп, прессовать етіп, өлтіріп көрейік. Так, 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 достар, қолымыздан келмейді, бірақ та қуып кетуіме сәл ақ қалды, бірақ та қуа алмай қалдым. Так, үсті де күлгін жоқ екен. Так, кішкене абайлау керек, себебі менің қазір любой момент скин етіп жіберуі мүмкін. Так, мынау ұрып жатыр мені. Так, күлгін қашты. Қызыл келіп, жоқ, сары келіп өлтіріп тастады. Так, осы комбоға тығамыз. Так, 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 опана, достар, комбоға тығып жатыр. Мына сары қашып бара жатыр артынан, қазір қуалап көрейік. Енді осы сарымен бетпе бет қоян қолтық шайқасқа түсіп қалдық енді, иә. Так, достар, мына артынан жетіп алдық. Так, енді осы жерден қуып кетпесем болды. Так, найс, қуаттық. Ё-моё, өзім де құлап кеттім. Так, мына қайтадан базасында жоқ екен, сондықтан да кеп сындыра берейік. Все, сындырдық. Және мұнда The жаңа заттар бар екен. Мысалға, мұнда буа бар екен және де бустер бар екен. Мұнда ұшатын или джекпот па, сіз білмеймін әйтеуір. Осындай буа бар және жаңа заттар алайық. Так, компас арқылы осы сары қарсыласымызды тауып алдық. Енді има, достар, последняя смерть қосылып кетті. Енді ұтып шығуымыз керек. Так, достар, найс, ұтып шықтық. Кеттік келесі клиентімізге. Ал, достар, міне, бізде Ферио клиенттен күттен көптен күткен неміз басталған болатын, каткамыз жасалған болатын. Так, енді осы бір Ферио клиентте бір жақсысы, тегін модтар бар, тағы да басқа. Так, мына генератор бір жаманы жай түседі екен, иә. Так, осылай бес железаға қазір біз өзімізге блок аламыз да және де алмазға қарай барайық. Все, так, мына жаққа секіре аламыз деген жоқ, секіре алмайды екенбіз. Е, масқара, масқара. Так, осылайынан қайтадан салынайық. Так, осы жолы бізге үш алмаз түсті. Найс, достар. Енді біз дейтін бұл үш алмазға прокачка жасай аламыз және де бетоннан төсегімізді қоршай аламыз, достар. Все, осылай бетонды алып алдым. Енді осылай төсегімді қоршап алатын. Иә, бұл дейтін шерстке қарағанда мықтырақ. Так, мынау жасылдарға барып, қазір атакаға жасайық. Так, мынау жасыл уже бізді күтіп тұр екен. Так, енді бұны қазір комбоға тығамыз. Все, өлтіріп тастадық, достар, найс. Енді бұның төсегін сындырайық. Все, дефін сындырып тастадым. Так, енді мынау мә, менің досым, менде екі ақ хп. Так, бір ақ хп. Все, найс, достар, мен өліп кетуім де мүмкін еді. Так, осы жерде біраз ресурстар жиналып қалыпты. Осылай прокачка жасаймыз дағыны өзімізге броня, блоктар алып алсақ және кирка, киркаға да жетеді екен. Все, өзімізге осындай керек заттар алып алдым: құрал сайман, блоктар, тағы да басқа да. Так, артық блоктарды инвентарімізға сала салайық. Все, енді, достар, мен дейтін центр арқылы және де көршілерімізге қарай раш еткен болатынмын, достар. Және мұнда көктерде төсектері жоқ екен, иә. Сөйтіп мен дейтін оны қазір етіп көретін шығармын, алынып қалмайтын шығармын деп ойлаймын. Так, достар, енді мынаны комбоға тығамыз. Все, найс, найс, найс. Анау да кирка екен. Так, осылай комбоға тығамыз, достар, найс. Все, истребить еттік. Осы жерде қазір өзімізге железный заттар алсақ. Мында изумрудтар дейтін көп екен, тем более бізде изумруд, ойбай, изумрудтан алмаздан бірдеңе ала алмайтын шығармыз, бірақ та мен оған қатты құтқым келіп тұрған жоқ. Сондықтан да өзімізге қазір осындай железный заттар алып алсақ, достар. Және де артық керек емес нәрселерді осылай эндер сундукқа сала салайық. По идее, керек заттарымды алып алдым және міне де блоктар бір біріне қоса салайық. Все, достар, найс. Енді біз дейтін қайтадан центр арқылы раш жасайық, достар. Так, осы осылай сейф режиммен тез әрі жылдам салынамыз. Так, енді біз дейтін күлгіндердің базасына жақындап қалдық. Так, ана күлгін бізді көріп қойды. Так, анау мені троллить етпекші екен, достар. Біз дейтін қазір сейф режиммен тағы да салынайық. Все, енді мынаны өлтірейік. Так, ана қуаттым, жоқ, өзім де құлап кеттім. Ал, достар, жанынан раш етіп көрейін деп шештім. Как раз мынаның базасы жанымызда орналасқан екен. Все. Және де бір жақсы, күлгін өз базасында жоқ екен. Қазір мына тапқан алмаздармен қазір инструменттер алып, дебін жою арқылы біз дейтін қазір беткасын сындыратын боламыз, достар. Все, найс, біз дейтін кровать сындырдық. Қазір біз дейтін компас және де блоктар алып және ананы тауып, қазір минус ететін боламыз. Яғни алмазный құрал сайман алуға болатын еді, бірақ та мен оны қатты құртқым келіп тұрған жоқ. Сондықтан да өзіміз дейтін қазір осындай железный заттармен, так, және тағы да қосымша ферро мен блоктар ала салайық. Все, енді осылай да ұта алатын шығармын деп ойлаймын енді. Так, анда қызыл, ой, қызыл сарылардың базасының жанында кетіп барады екен күлгін. Так, қазір комбаға тығып өлтіре алатын шығармын деп ойлаймын. Так, достар, комбаға тығылдамын. Так, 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 анада алмазный қылыш екен, бір жаманы. Так, анада 2 хп қалды, 1 хп жоқ. Так, қайтадан тауып алдым. Қазір ана өйстіп жанына барамыз дағы. Так, достар, ана уже 2 хп қалды. Вообще жолым болмағаннан кейін енді ана жерден ресурстар алып және де осы жолы алмазный заттар алатын шығармын деп ойлаймын енді. Так, ана артынан қуып келе жатқан шығар деп енді қашып баратырмын. Так, ана қызылдардың базасына барып заттар алуыма болады қазір. Так, осы неден салына салайық. Так, мына жақта не, секіре аламын ба? Жоқ, секіре алмадым. Так, достар, келесі катка. Енді бағана катка кішкене кринждау болып қалды ақырғы жақтары. Так, осылай жетіп аламыз. Так, мына қызылдар да келіп қалды, ол да фейро келген қолданады екен. Так, шипта отырып жатыр екен. Жоқ, мен дейтін онымен тең болмаймын. Так, осылайынан ол қазір комбаға тығуға тырысатын. Так, комбаға тығылдым, бірақ та ол да қалыспайды. Так, өліспей беріспейміз. Так, осылайынан. Так, менде 2 хп қалды, бірақ та менде берілмеймін. Бірақ мынау пупыдан жақсы екен. Так, өзіме қылыш алып алдым да және ашқа бардым енді. Так, има, достар, бір ұлдарды істей алмадым ғой. Так, осы жерден енді алмаздар жинап ала салайын енді прокачка анау мынауларға. Так, анау келе жатыр екен, қазір күтіп алайық. Так, мынау не, достар, мен бірде бір комбо істей алмадым. Так, осы жерден хотя комбо ете алсайын. Так, достар, мүлдем, достар, нормально комбоға тығылдым. Так, ана, так, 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 қап, достар, өліп қалдым. Так, алмазға қарай барайық. Ема, достар, мынау да задрот екен. Ема, мынау жаман ойнайды екен ғой. Так, достар, мынау да жетіп алыпты. Так, все, найс, достар, әрең дегенде ұттым. Қазір мына кроватын сындырайық. Все, минус кровать, достар. Так, қазір өзімізге қылыш және блоктар алып, ана күлгіндерге қайтадан, жоқ, көгілдірге қайтадан раш етейік, достар. Ема, мына мен зат алып жатқан кезде кейбір келіпті. Жоқ, достар, ана мен істейтін жер осы ферро клиентте бір қызығы, ол бізде зум, достар. Яғни осыны бастырып, осылай бастырып жүрсеңіздер, алысты көре аласыздар. Салып сейф режим. Осылай алмазға қарай барайық. Как раз осы жерде бір алмаз бар екен. Опана, екінші алмаз да түсті. Оған бетон алып, осылай төсекті қоршап жатырмын. Все, төсек қоршалды. Және де ана жанымыздағы көршімізге қарай раш жасайық. Так, мына жасылдардың төсегі сындырдық. Енді мына жасылды өлтірсек қана болды. Так, все, достар, ана жасылдар минус. Енді мына жерде қызылдарға қазір раш жасап көрейік. Так, все, минус бетка. Ема, достар, мынау броня сатып алыпты. Жоқ, так, мынау бізге қарай раш етпекші екен. Так, достар, мен қылыш сатып алып үлгермедім, бірақ так, былай секіріп мына жақта скин ете алмаймын. Так, достар, так, еще мынада қылыш та бар екен. Так, достар, так, енді қашамыз, достар, қашамыз мына көрші базаға қарай, себебі мына күшіміз жетпейді. Так, достар, енді біз дейтін қазір осы жерден заттарды алып, енді көршілерімізге қарай раш етейік енді, себебі ана қызыл сарыға қазір біздің күшіміз жетпейді. Так, жанымызда күлгіндері бар екен, сол күлгіндерге қарай раш ете салайық. Так, оппана, как раз базасына қарай келдік. Так, енді міне, 2 ақ қалды. Все, достар, найс. Так, мынада алмаздар шашып қалды, содан өзімізге заттар алайық. Так, мына қайтадан пайда болыпты. Все, достар, минус. Енді біз дейтін қазір осы жерден броня мен кирка ала алсақ, достар. Все, достар, мынау мен қайтадан сейт етпек өйтуге тырысты да. Все, достар, мына күлгін қашып бара жатыр. Так, анау мені скин ете алмады. Ал, достар, мына жерден тез өзімізге керекті заттарды алып алсақ, достар. Және де мында инвентарьді сортировать етіп алайық. Все, найс, енді раш етуге дайынбыз. Енді біз дейтін тез тез ағаш блоктармен осылай сель салына кетейік. Ал, достар, мына сары АФК тұрып қалыпты. Біз дейтін қазір оны өлтіруге тырысайық, достар. Жоқ, ол оянып кетті. Так, ана жоқ, достар, өліп. Ал, достар, енді қорытындылай кетейік. Яғни Атос Фериға қарағанда ол жерде премиум сатып алу керек болады. Және де ал Ферио болса, оған ешқандай сатып алу, анау мынау керек емес, оның ішінде барлығы да тегін. Иә, екі клиентте де ұқсастықтар көп, бірақ та әркімнің өз қалауы бар, қай клиентпен де ойнаса да. Иә, достар, комментарийға жаза кетіңіздер, қандай клиент сіздерге ұнады. Немесе келесі видеода мен дейтін қарапайым Майнкрафтпен және де клиенттерді салыстыратын боламын, және де ескі клиентпен жаңа клиенттерді салыстыратын боламын, достар. Ал сіздермен бірге болған Бернеш арнасы. Қош, сау болыңыздар.